әлемнен бір бар, қытайдың оңтүстік батысындағы сичуан провинциясының көптеген аудандарын толасы жаңбыр соңы апат тасқынға ұласты сондықтан құтқарушылар жеті жүзге жуық адамды тікұшақтармен қауіпсіз жерге көшірді өзендер арнасын тазғанда талай адам судың ортасында қалды жергілікті үкіметтің мәлімдеуінше он тоғыз қалада жауын кесірінен таудың тас төгіліп лай көшке. сәрсенбі күні бұл апаттан сегіз адам қаза тауып жиырма алтысы жоғалып алтауы жараланды